мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігін арттырып, мінсіз жүзеге асуын қамтамасыз ету үшін елімізде жобаларды басқару құралдарын енгізу қажет. Осы мақсатпен Қазақстан Республикасы президентінің жарандағы мемлекеттік басқару академиясында 3 күндік семинар басталды. Мемлекеттік басқарудағы жоба менеджменті тақырыбын арқау еткен дәрісті Ұлыбританиядан келген жетекші халықаралық сарапшы Пол Энтони Брэдли жүргізеді. Семинарға орталық және атқарушы жергілікті органдардан А корпусының мемлекеттік қызметшілері қатысуда. Мемлекеттік басқару академиясының басшылығы тиісті салада 20 жылдан астам тәжірибесі бар маманды арнайы шақырған. Олар заманауи технологияларды қолдана отырып, тренинг түрінде өтетін семинардың аса қажет екенін алға тартып отыр. Жобалар басқару проблемасы өте маңызды біздің мемлекетке, себебі өздерің жақсы білесіздер, мемлекет тарапынан біраз бізде мемлекеттік жобалар бар, мемлекеттік бағдарламалар бар. Сол себептен біз енді ойлаймыз, біздің де мемлекет қызметшілер осы инструментарияды жақсы біліп, өздерінің жұмыстарында пайдаланса, біздің осы еліміздегі жүзеге асырылып жатқан жобаларда өте тиімді, өте жоғары орындалады деп.